сүйер қауым. Қайырлы кеш, қымбатты ханымдар мен мырзалар, қадірменді қонақтар. Ұлттық мәдениетіміздің інжу маржаны, Құрманғазы атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық халық аспаптар оркестрінің құрылғанына 85 жыл толуына арналған салтанатты кешімізге қош келдіңіздер. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген ұжымы, дүниежүзілік және халықаралық конкурстардың лауреаты, халықтар достығы орденді, Қазақтың Құрманғазы атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық халық аспаптар оркестрі еліміздегі тұңғыш әрі теңдесі жоқ оркестр. Бұл ұжым 85 жыл ішінде қазақ музыка мәдениетінің мақтанышына айналды. Құрманғазы оркестрінің мерейтойы бүкіл еліміздің мәдениеті мен руханияты үшін ерекше уақиға. Ендеше оркестр мүшелерін қошеметпен қарсы алайық. Және концертмейстер Әсет Жұмабаев. Оркестрдің домбыра контрабас тобы концертмейстері Бауыржан Әлімжанов. Оркестрдің ұрмалы аспаптар тобы концертмейстері Әділ Ерболат. Оркестрдің үрмелі аспаптар тобы концертмейстері Әсел Әлібаева. Оркестрдің сырнайлар тобы концертмейстері Әділет Жахьянов. Оркестрдің прима домбырашылар тобы концертмейстері Сәния Сабырғалиева. Шертер домбырашылар тобы концертмейстері Эльвира Жұмашева. Осы топта Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлері Құндыз Қаламбаева, Мақсат Тілепберген, Гүлзира Түлкібаева, Ләйла Мазова, Сейт Мұхамбет Қанапьянов, Еркін Шарипов бар. Бас қобызшылар тобы және концертмейстер Бақытжан Дүйсенбаев. Қобызшылар тобы концертмейстер Рита Оразғалиева. Қыл қобызшылар тобын және концертмейстер Ардақ Итекееваны қарсы алайық. Оркестрдің қобыз контрабас тобы концертмейстер Нұрлан Төлегенов. Оркестр домбырашылары және концертмейстер Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Батыржан Мықтыбаев және екінші домбыра тобы концертмейстері Шыңғыс Құрманқұлов. Сондай-ақ оркестрдің қобызшылар тобы концертмейстер Әсел Рақымжан және екінші қобызшылар тобы концертмейстер Дина Мейірбекова. Ұлтымыздың төлқұжаты, Қазақтың бренді атанған оркестр музыканттарына құрмет, қошемет көрсетейік ағайын. Сөз Құрманғазы атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық халық аспаптар оркестрінің директоры Қуанышбек Мұханғалиевқа беріледі. Қайырлы кеш, құрметті Алматы қаласының тұрғындары, қонақтары, өнер сүйер қауым. Бүгін бізге ұлы той өткені Қазақтың маңдайына біткен, Қазақтың бағына біткен біздің киелі музыка ордасы Құрманғазы оркестріне 85 жылдық толып отыр. Бүгін сіздерді осы керемет республика сарайында көріп, біздің қуанышымызды бірге бөлісіп келгендеріңізге үлкен мың алғыс сіздерге. Академик Ахмет Жұбанов атамыздың тікелей бастамасымен 1934 жылы құрылған осы Құрманғазы оркестрі дәстүр жалғастығы бүгінде өзінің шебінен шыққан жоқ, өйткені аға буын, орта буын, кіші буынның сабақтастығымен бүгін Құрманғазы оркестрінің ғажап үндері, Құрманғазы оркестрінің ұлылығы, біздің ғажап музыкамыздың басына біткен керемет әуен саздарымыздың бүкіл республикамыздың облыстарында, әлемнің жетекші сахналарында шырқалып келеді, тыңдалып келеді. Бұл оркестрдің ерекшелігі өзінің осы 85 жыл бойы ғажап үнімен тыңдармандарын әлде қуантып келуінде. Бүгінде арамызда осы сіздердің құрметтеріңізбен Құрманғазы оркестрінің ардагерлері отыр. Құрмет қошемет көрсетуге мүмкіндік болса, ортамызда отыр ардагерлеріміз. Орта буын өкілдері, қазіргі мемлекет басшымыздың жариялаған жастар жылы аясында оркестріміздің дені осы жастардан болып табылады. Дәстүр сабақтастығы, осы елдің жастарымыз
керемет музыканттар, кәсіби шеберлік танытқан, әлемді бағындырған, қазақтың атын шығаратын, затын шығаратын жаңа оркестранттар болып есептеледі. Бүгін біздің мерейтойымыз сіздердің алдарыңызда осынау керемет залда оркестріміздің ғажап үндерімен бірге сусындап, кешімізді жақсы өткізейік деген тілек білдіремін. Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігі, Алматы қаласы әкімдігінің қолдауымен бүгін осындай шара өткізіп жатыр. Мен енді сіздердің алдарыңызға қазағымыздың күміс көмей әншісі, КСРО халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, бүгінде аты аңызға айналған еліміздің мақтанышы, бар ғұмырын осы құрманғазы оркестрімен әлемнің түкпір-түкпірінде өнер көрсетіп, әлемді бағындырған алдарыңызда Бибігүл Төлегенова. Мынау өзінің 90 жылдық мерейтойы қарсаңында апамыз осы құрманғазы оркестрімен өлең айтамын. Оркестрімен бар ғұмырым өтті, оркестрімен шығып халқыма ән айтамын деген апамызды қошеметпен қарсылай қарайын. Кешімізді Бибігүл апамыздың орындауындағы тамаша әнмен жалғастырамыз. Евгений Брусиловскийдің «Қыз Жібек» операсынан «Гакку».
Құрманғазы, Сербер, орындайтын оркестр, дирижер Абылай Тілепберген.